Мүмкіндігі шектеулі жандардың өмір сүру сапасын жақсарту мемлекеттік саясаттың басты бағыттарының бірі. Осыған орай облыста жүйелі шаралар атқарылып келеді. Бірақ аймақта қарапайым пандустың әлегі таусылмай-ақ қойды. Қазірде бұл өңірде өзекті мәселеге айналған. Оны бүгін облыстық мәслихат депутаты Анар Бексултанова ерекше қажеттілігі бар азаматтардың өмір сапасын жақсарту бойынша партиялық тыңдауда айтты. Жиын барысында алғаш болып сөз алған облыстық мәслихаттың депутаты Анар Бексултанова баяндама жасады. Ол өз кезегінде ерекше қажеттілігі бар азаматтардың өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында ескерілу керек бірқатар маңызды мәселелерге кеңінен тоқталды. Пандус, тактильді жолақша мәселелері көтеріліп келе жатқанда бірнеше жылдар болды. Әлі күнге дейін толық шеше алмай келеміз. Ауданда ерекше қажеттілігі бар азаматтарға кедергісіз орта қалыптастыру мақсатында кешенді жоспар жасақталып, аудан әкімімен бекітуді ұсынамын. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қол жетімділікті қамтамасыз ету керек. Аймақта бұл бойынша да бірқатар жұмыстар атқарылып жатыр. Десек те, кейбір мекемелерде олқылықтар орын алса керек. Окошко для людей с инвалидностью, у них на компьютер тур постоянно жабок. Содан кейін этот какой там именно уборный у них находится в закрытой зоне через карточку. У яхада өтуге мүмкін емес. Мен сізге айтайын, ЖД вокзалда хотя қанша штраф айыппұл салғанмен де ол кісілер енді неден базадан өтіп кетті ғой, олар ойлап отыр қазір ешқандай айыппұл салынбайды деп. Соны именно мониторингті қайтадан жүргізу керек сияқты. Соңғы ақпараттарға сәйкес өңірімізде жалпы 45601 мүмкіндігі шектеулі адам бар болса, оның 6824-ін балалары құрап отыр. Өкінішке орай ресми ақпаратқа сүйенетін болсақ, бұл санаттағы балалардың саны жылдан жылға артып жатыр. Олардың 2000-ға тірек қимыл аппараты бұзылған және жүйке ақаулары бар балалар болып тіркелген екен. Дәурен Доғдырбай, Асылжан Шымкент, Айқын ақпарат.